Ақша жинаудың ең оңай тәсілі күнделікті немесе ай сайынғы табысыңыздың белгілі бір пайызын жүйелі түрде бөлу. Оңай әрі тиімді әдістер. Бір автоматты жинақтау жалақы түскен сайын белгілі бір соманы депозитке немесе жинақ шотына аударып отыру. Екі қалдықты жинау әдісі күнделікті шығыннан кейін қалған ақшаны жинақтау. Үш кассалық әдіс әр күні немесе апта сайын белгіленген соманы жинап отыру, мысалы күн сайын 500 теңге. 4 шығындарды қысқарту, қажетсіз шығындарды азайтып, үнемделген ақшаны жинақтау. 5 қосымша табыс табу, онлайн жұмыс, фриланс, пассивті табыс көздері арқылы ақша жинау. Ақшаны кез келген жастан бастап жинауға болады, бірақ неғұрлым ерте бастасаңыз, соғұрлым жақсы. Балалық шақтан ата-аналар балаларын қаржылық сауаттылыққа үйретіп, жинақтау әдетін қалыптастыра алады. Мысалы, тиын жинайтын банка немесе банк картасы арқылы. Жасөспірімдік шақтан өз бетінше ақша таба бастағанда, стипендия, жазғы жұмыс, онлайн табыс, оның бір бөлігін жинақтауға болады. Ересек жаста тұрақты табыс пайда болғанда, нақты мақсаттар қойып, инвестиция жасауды бастау қажет. Ең бастысы, ақшаны жинауды кейінге қалдырмай, жүйелі түрде жасау. Сіз қанша жастан бастап жинауға кірістіңіз? Сіз маған тіркелсеңіз өкінбейсіз. Мен тек пайдалы және керемет ақпараттар айтатын боламын. Сізге тағы қандай ақпарат керек комментарийге жаза кетіңіз. Мен оқып жауап беремін.